Тарихи жәдігерлердің құпиясын ашып, беймәлім тұстарын зерделеу маңызды. Осы мақсатта облыста ауқымды істер атқарылып жатыр. Маусым айында өңір ғалымдары Темір ауданына экспедиция жасады. Қорымдар мен құптастарды іздеп тауып, сызбасын қағазға түсірді. Қазір табылған ескерткіштердегі араб жазуымен жазылған эпитафиялық мәліметтерді зерттеу жұмысы жалғасып жатыр. Біздің бабаларымыздың ескі қорымдары бар. Соларды зерттеп келдік. Мана зерттегенде негізгі мақсат, төрт мақсатымыз бар. Бірінші, ол ескерткіштердің GPS координаттарын алу керек. Екінші, олардың ғылыми сипаттамасын жасау керек. Үшінші, олардағы арабша жазылған ақпаратты аудару керек. Содан кейін суреті бар, фотографиясы бар. Осы төрт функцияны ақтарып келдік. Биылғы жылы GPS-іміздің мәліметі бойынша 130 бекен тарихи қорымда зерттелді. Маусымның несі жаңалығы, Алматыдан арабис ғалым шақырттық, қыз бала, Омарова Арай дейтін апамыз келіп, сол біздің жұмыстарымыздың жазба мәтіндерін аударды, құптастарды. Жазбалардан мәліметтер алынды, батырлар шықты, тағы да басқа мәліметтер бар, бірақ олар кейін 3 жылдан кейін кітап болып шығады, сонда ол көрсетіледі.